Тунистың Ливия мен шекаралас Бенгардан қаласындағы лаңкестік шабуылдан қаза тапқандар саны 50 адамнан асты. Жергілікті билік өкілдерінің хабарлауынша, жалғыз ұшқандардың арасында 35 лаңкес, 7 бейбіт тұрғын және 11 тунис жауынгер бар. Марқұмдардың арасында 12 жасар бір бала бар. Куәгерлердің айтуынша, қарулы қаскөйлер шаһарды басып алып, халифат құратындықтарын жеткізген. Ел президентінің айтуынша, шабуыл жоспарлы түрде ұйымдастырылған және олардың басты мақсаты қаланы басып алу болған. Не болса да, бұл Ирак пен Левант лаңкестік тобы мүшелерінің ісі болуы мүмкін деген күдік бар. Қазір Бенгардан қаласында коменданттық сағат жарияланды.